Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы өлшемдерді енгізу. Жаңа сызбада ISO 25 өлшемді стилді таңдау үшін диспетчер размеров стили сұхбат терезесін ашу арқылы таңдаймыз. Автокад жүйесінде өлшемдерді енгізу қарапайымдылығымен, қолайлылығымен және құру жеңілділігімен көрінеді. Өлшемдерді енгізу алдында өлшемді стилді анықтау керек. Өлшемді стиль деп суреттегі өлшем түрін, шығыңқы сызықтардың түрін, өлшемді сызықтың аяқталу түрі, мәселен, жебелер, нүктелер, кесінділер тағы басқа формат және өлшемді текстің орналасу орнын анықтайтын барлық өлшемді айнымалыларды атайды. Барлық өлшемдер ағымды өлшемді стильді қолданумен орындалады. Стандарт стилі қолданылады, онда барлық өлшемді стильдердің аттары бар. Егер біз алдында орындалған сызбамен жұмыс істесек, онда берілген суретте болатын стиль тізімі размері панелінде орналасқан. Өлшем тұрғызу саймандары. Ұзындық өлшемін, яғни кесіндінің өлшемін салу, көлденеңнен, тігінен немесе бұрылған өлшемдерді құруға болады. Параллельді өлшем салу сайманы, келесі өлшемдік шынжыр бірінен кейін бір жалғасатын сызықтық өлшемдер тобын құруға мүмкіндік беретін сайман. Келесі суреттегі радусты өлшем, шеңбердің немесе доғаның радусын құру суретте көрсетілгендей. Келесі диаметр өлшемін құру, шеңбердің немесе доғаның диаметрін құрады. Бұрыштық өлшем, параллель емес екі сызықтың немесе төбелерден және екі басқа нүктелерден құрылған доғаның арасындағы бұрышты көрсетеді. Тез шығару сайманы, сынықтан не тегіс шығару сызығынан бірнеше мәтін жолдарынан немесе мультимәтіндермен аяқталатын бірнеше сегменттерден тұратын бір атаулы қарапайым шығаруларды тұрғызады. Ординаталық өлшем көрсетілген нүктенің абсиса немесе ордината мәндері орнатылған шығаруларды құруға мүмкіндік береді. Опциясы X мәні шығарылған сызық соңының тұрған жеріне қарамастан абсиса шығаруын береді. Y мәні шығарылған сызық соңының тұрған жеріне қарамастан ордината шығаруын береді. Бұрыш шығару жазбасының бұрышын беру. Мәтін шығарудың жаңа мәтінін енгізу. M мәтін мультимәтін мүмкіндіктерін қолданып шығарудың жаңа мәтінін енгізеді. Келесі сайман центр меткасы шеңберлер немесе доға центрінің белгісін қоюға қолданылады. Центрге курсордың көрсеткішін апарған кезде плюс тәрізді метка шығады. Келесі сайман өлшемді мәтінді және оның орналасуын өзгертеді. Сол сияқты шығыңқы сызықтарды көлбейтуге мүмкіндік береді, көлбей орналастыруға мүмкіндік береді. Келесі әртүрлі өлшемдерді құру мысалы көрсетілген. Суретте мұнда да әртүрлі өлшемдер, яғни көлбеу, кесінді түрінде, бұрыш түрінде салынған өлшемдердің мысалы келтірілген. Дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.